Сәлем достар, бүгін сіздермен Казак Пост. Бүгінгі видео Windows 10-да қалай жылдам жұмыс істетуге болады. Оның бірнеше себептері болады. Егер сізде Windows 10 Pro болса, онда бұл әдіс сізге өте аз қажет етеді. Яғни, чем бұрынғыдан қарағанда сәл ғана тез жұмыс істейтін болады. Және Windows 10-тің өзі болған жағдайда да дәл солай. Бұндай жағдайда сіз Windows'ыңызды обновить етуіңіз керек болады, немесе басқа Windows'ға айналдырған дұрыс. Көп жағдайда мен сіздерге, егер Windows 10 қажет болса, Windows 10 LTS деген таңдағанды дұрыс санаймын. Өйткені Windows 10 LTS бұл Windows 10-тің оңай, яғни қысқартылып жасалған түрі. Яғни бұда Microsoft Store болмайды, менде де болмайған, және де оны орнатып алуға да болады. Мысалы, система дегенге кіріп көреміз. Осы система дегенге кіреміз. Менікі өте слабый ноутбук, сол үшін айтып қояйын, бұл маған өте көп қажет етті. Міне қараңыз, характеристика Windows деген болады. Выпуск Windows 10 корпоративный LTS-ка. Дәл осы Windows ең оңай Windows 10. Яғни сіздің Windows'ыңыз өте жылдам істейтін болады. Яғни компьютер өте жылдам істейтін болады. Мысалы, менің характеристикасын қарасаңыз, ең Intel Celeron небәрі 1,5 ГГц, 2 ядрлы, 3 ГБ оперативная память. Озуым былайша айтқанда. 3 ГБ, бұл даже DDR4 емес, DDR3 емес, DDR2. Енді өзіңіз ойлаңыз, қазір нормально істеп тұр, даже Bandicamның өзі жақсы істеп тұр. Қалай білу керек десеңіз, жаңағыдегідей көрсеттім мен. Мысалы, пускты басамыз, настройка кіреміз, өйстіп шығады. Содан кейін системаны басамыз, ең астына түсеміз, о система деген болады, соны басамыз, өйстіп шығады, и мына жерде ең астында шығады. Windows 10 Pro болса, Windows 10 LTS-ге айналдыруды сұраңыз. Басқа да жөндейтін орындарға алып барып. Қазір таңда менікі Windows 10 LTS. Соған айналдырсаңыз дұрыс болады. Бүгін көрсететінім, мысалы, менің қазір қарасаңыз, сіздердікінен басқаша болып тұр. Біз это компьютер дегенге апарамыз, мишканы оң жағын басамыз, свойства дегенді басамыз. Свойстваны басқаннан кейін дополнительный параметр системаны басамыз. И осы жерде дополнительный дегенде параметры дегенді басамыз. И осы жерде міне визуальный эффект дегенді алып тастаймыз. Бұл визуальный эффект дегеніміз көп нәрсені осы алады Windows'да. Яғни бұл Windows'дың әдемі болып жұмыс істеп тұруында, яғни басқа бір файлдарды алғанда, басқа бір жаққа жіберген кезде, немесе Windows қосылғанда әртүрлі анимациялар шығуы, осының көбісі көп уақыт алады, және оперативный памятті де алады. Тағы да басқа кедергілер туындатқызады Windows 10-тің дұрыс жұмыс істеуіне. Егер сіздікі Windows 10-тің вообще слабый ноутбук болса, онда айта алмаймын. Біз осы да ең алғашқыда сіздерді дәл осылай тұрады. Біз алып барамыз да быстрый действие деген алып барамыз. Мысалы, үшіншіге жоғарыдан санағанда осылай алып барамыз. Окей деп басасыз. Окей деп басасыз. Мен қазір бастан перезагрузить деген шығуы мүмкін. Сондықтан басым кеп тұрған жоқ. Видеоны қайттан жасауға ерініп тұрмын. Окей деп басасыздар. Сосын X-ті басып, перезагрузить жасайсыздар. И одан кейін сіздердің Windows'дарыңыз өзгеше болып шығады. Яғни менікіндей, мысалы, мен қазір кез келген папканы бассам, мысалы, қараңыздар, басқаша өзгертіледі, көрдіңіз. Бір Windows XP-дағыдай болып көрінеді. Бірақ Windows 10 тек жылдам жұмыс жасайды. Сол менің айтайын дегенім, Windows 10-тің LTS түріне айналдырып алыңыздар. Және жаңағы мен айтқанды жасаңыздар. Егер де Windows 10-те Microsoft Store болмайды, егер де ол қажет десеңіздер, осы видеоның астына міндетті түрде комментарий жазып кетіңіздер, сол жайлы қажет деп. Және видеоға лайк басып, осы видеоны достарыңызға да жіберіңіздер, ноутбуктары өте нашар істейтін. Және де каналға жазылып кетіңіздер.
сонымен сау болыңыздар. Сіздермен болған мен Казак Бос.